Алдағы тәулікте Қостанай облысында дауылды ескерту жарияланды. Жекеленген аудандарда қар және жаңбыр жауып, желдің екпіні секундына 15-20 метрге дейін күшеюі ықтимал. Төтенше жағдайлар министрлігінде төтенше жағдайларды жою жөніндегі республикалық штаб құрылды. Қостанай облысында да осындай штаб жұмыс жүргізуде. Психологиялық көмек және ақпаратты қолдау көрсету үшін республикалық және аумақтық штабтарда жедел желі телефоны жұмыс жасайды. Өткен тәулікте құтқару бөлімшелері Нұр-Сұлтан қаласы, Ақмола, Ақтөбе, Қарағанды, Қостанай облыстарында 372 адамды, оның ішінде 312 бала құтқарылды және эвакуацияланды. Авариялық құтқару жұмыстарына төтенше жағдайлар министрлігі, ішкі істер министрлігі, жергілікті атқарушы органдармен, жол қызметтерінен 539 адам және 277 бірлік техника жұмылдырылды. Ақмола, Қарағанды, Павлодар, Қостанай облыстарының жылыту пункттерінде 89 адам, оның ішінде 11 бала бар. Автожолдардың жабық учаскелерінде халықты эвакуациялау үшін уақытша жылытудың 40 пункті дайындалды. Жол қызметтері қарды тазалау жұмыстарын жүргізуде, халықты ескерту мақсатында ауа райының нашарлауы туралы 74 СМС хабарлама жіберілді және дәрмен мобильді қосымшасы арқылы 56 хабарлама жолданды. Қазіргі уақытта Ақмола, Алматы, Ақтөбе, Шығыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, Солтүстік Қазақстан облыстарында автожолдардың 111 учаскесі жабылды. Олардың 52-сі республикалық және 59-ы облыстық маңызы бар жолдар. Қостанай облысында блок бекеттерде 57 бірлік техника бар. Олар кез келген уақытта көмекке келуге дайын. Төтенше жағдайлар департаменті тағы да ескертеді. Қостанай облысы алдағы тәулікте де бұрынғысынша солтүстік батыс циклон ықпалында болады. Осыған байланысты жаңбыр мен қар жауады. Аймақтың басым бөлігінде бұрқасын, облыстың батысында оңтүстігінде көктайғақ, тұман, желдің күшеюі күтіледі. Екпіні секундына 23-28, түнде 30 метрге дейін жетеді.